Саламатсыз ба, құрметті студенттер. Қазақстанның қазіргі заманғы тарихы, пәні бойынша, дәріс тақырыбы. Ортақ болашағы бар ұлттың қалыптасуы. Бұл тақырып бойынша сұрақтары. Бірінші сұрақ. Мәңгілік ел ұлттық идеясын мәні мен маңызы. Мәңгілік елдің құндылықтары. Екінші сұрақ. Болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламасы, мақсат мен міндеттері. Үшінші сұрақ. Таяу жылдағы міндеттер латын әліппесіне көшу. Келесі сұрақ. 21-ші ғасырдағы ұлттық сананы жаңғырту мәселелері. Мәңгілік ел ұлттық идеясының мәні мен маңызы. Мәңгілік елдің құндылықтары. 2014 жылдың 17 қаңтарында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың кезекті халыққа жолдауын бір жыл бұрын мен еліміздің 2050 жылға дейінгі дамуының жаңа саяси бағдарын жария етілді. Басты мақсат Қазақстанның ең дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылуы. Ол мәңгілік Қазақстан жобасы ел тарихындағы біз аяқ басатын жаңа дәуірдің кемел келбеті деп бастады. Бұл орайда елен еткізген жаңалық тұңғыш мемлекеттік ресми идеология, яғни мәңгілік ел идеясының жариялануы. Бұл Қазақстан Республикасының ұлттық идеясын келген түйін тұжырым. Мәңгілік ел отандастардың бірегей тарихи мақсаты мен қаһармандық ұраны десек, қателеспейміз. Аталған идея Қазақ елінің ғасырлар бойы армандаған мақсаты ғана емес, тәуелсіздік жолындағы жанқиярлық еңбегімен тынымсыз шығармашылығының нәтижелері арқылы қол жеткізген асу. Мәңгілік ел ұғымын тереңнен түсіндіру, тарихи негіздерін көрсету мәселелері маңызды болып табылады. Бұл туралы ел президенті, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың «Біз үшін ортақ тағдыр, бұл біздің мәңгілік ел, лайықты әрі ұлы Қазақстан». Мәңгілік ел жалпы қазақстандық ортақ шаңырағымыздың ұлттық идеясы, бабаларымыздың арманы деген қанатты сөзі күллі түркі халықтарын бір серпілтіп, ертеңге деген сенім ұялатқаны жасырын емес. Елбасы және бір сөзінде мәңгілік ел ата-бабаларымыздың сан мың жылдан бергі асыл арманы деген. Мәңгілік ел ата-бабаларымыздың сан мың жылдан бірге асыл арманы екенін барлығымыз білеміз. Ол арман әлем елдерімен терезесі тең қатынас құратын әлем картасынан ойып тұрып орын алатын тәуелсіз мемлекет атану еді. Мәңгілік ел ұлттық идеясы мән мен маңызы, мәңгілік елдің құндылықтары сұрақтар бойынша. Осы слайдта назарларыңызда бірінші Қазақ хандығының хандары Керей мен Жәнібек назар аударыңыз. Керей мен Жәнібек хандар Қазақ мемлекетінің негізін қалаушылар болды. Тарих ғылымда 19-шы ғасыр бойы жылдарынан бері Қазақ хандығының негізгі қалаған екі тұлғаның Керей мен Жәнібектің есімдері анықталып белгілі болған. Ғалым Вильяминов Зернов алғаш рет Ораз Мұхаммед ханның шығу тегін анықтау барысында тарихи Рашидидің мәліметтерін айналымға енгізе отыра былай деп жазған болатын. Қазақтар туралы тарихи Рашиди Мұхаммед Хайдар айтқан мәліметтер хижра бойынша 860 жылдан 944 жылға дейінгі, яғни 1456 жылдан 1537-38 жылға дейінгі кезеңді қамтиды.
Жалпы біз ұлттың бірлігі, толеранттық және еркіндік пен тендік туралы халқымыздың сан ғасыр бойы армандаған орындалуына бағытталған Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың саяси бағытын қолдауымыз керек. Себебі Қазақстан атты туған еліміз күннен күнге көркейіп, гүлденіп келеді. Егер биік белестерге бағындырамыз десек, алдымызға ұлы мұраттар мен асыл мақсаттар қоя белгіленіміз дұрыс. Бүгінгі Қазақстан жастары әлемнің қай елінен білім аламын деседі, өз еркі бар. Тек жиған білімі мен талабы болса болғаны. Сол үшін ел болашағы жалында жастардың қолында екенін естен шығармаған жоқ. Ал жас ұрпақ өз кезінде сапалы білімнен нәр алып, алға қойған мақсатына жету жолында оянбай тер төгуі қажет. 2014 жылдың 17 қаңтарында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың кезекті халыққа жолдауын бір жыл бұрын мен еліміздің 2050 жылға дейінгі дамуын жайына саяси бағдарын жария етіп, басты мақсат Қазақстан ең дамыған 30 мемлекет қатарына қосылуы деген. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің «Тарих толқынында» атты еңбегінде тарихтың алға қойып отырған өктем талабы әрбір түрік еліне әр түрлі салада саяси, экономикалық, мәдени және гуманитарлық тәсілдермен бірігу проблемасын шешудің бәріне бірдей тең институттың тектектерін жаппай тұрмай ізденістіру міндетті деп ойлайды. 21 ғасыр басындағы жаңа әлемдегі жаңа Қазақстанды ертеңгі нұрлы болашаққа кемел келешекке апаратын біз жастар деген құрметті студенттер. Ендеше қиятымен қыл көпірінен сүрінбен өткен тәуелсіз Қазақстанның табанының тұрғыдан таймауын тілеп асыл мұратты алға жетелесін демекпін деген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Мәңгілік елдің құндылықтары, біз үшін ортақ тағдыр, бұл біздің мәңгілік ел, лайықты әрі ұлы Қазақстан. Мәңгілік ел жалпы қазақстандық ортақ шаңырағымыздың ұлттық идеясы. Бұл құндылықтар уақыт сынынан өткен қазақстандық жол тәжірибесі. Біріншіден, бұл Қазақстанның тәуелсіздігі және астанасы. Екіншіден, бұл қоғамымыздағы ұлттық бірлік, бейбітшілік пен келісім. Үшіншіден, бұл зайырлы қоғам және жоғары руханият. Төртіншіден, бұл индустрияландыру мен инновацияларға негізделген экономикалық өсім. Бесіншіден, бұл жалпыға ортақ еңбек қоғамы. Алтыншыдан, бұл тарихтың, мәдениет пен тілдің ортақтығы. Жетіншіден, бұл еліміздің ұлттық қауіпсіздігі және бүкіл әлемдік өңірлік мәселелерді шешуге жаһандық тұрғыдан қатысуы. Осы құндылықтар арқасында біз әрдайым жеңіске жеттік, елімізді нығайттық, ұлы жетістіктер еселедік. Жаңа қазақстандық патриотизмнің идеялық негізі осы мемлекет құраушы жалпы ұлттық құндылықтарда жатыр. Осы мәңгілік ел патриоттық актісін елбасы үкіметке, Қазақстан халқына, ассамблеясына әзірлеп қабылдауды ұйымдастыруды тапсырады. Астана 2014 жылғы 17 қаңтарда. Мәңгілік ел жас ұрпақ үшін маңызды мәселе. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударып оқыңыз. Жаһандану заманында Қазақстанның өркендеп дамуына тигізер ықпалы зор. Ұрпақтың мәңгілік болашағы педагог қызметкерлерінің қолында. Келесі сұрағымыз болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы мақсаты мен міндеттері. Рухани жаңғыру бағдарламасы елбасының 2017 жылы 12 сәуірде жарық көрген осы болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласының негізінде жасалған.
құрметті студенттер, осы слайдта болашаққа бағдар рухани жаңғыру, мақсатқа жету үшін біздің санамыз ісімізден өзіп жүруі, яғни одан бұрын жаңғырып отыруы тиіс. Бірінші – бәсекелік қабілет, екіншісі – прагматизм, үшіншісі – ұлттық бірегейлік сақтау, төртіншісі – білімнің салтанат құруы, бесіншісі – Қазақстанның революциялық емес, эволюциялық даму, алтыншысы – сананың ашықтығы деген. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру таяу жылдардағы міндеттер. Қазақ тілін латын әліппесіне көшу. Туған жер бағдарламасы. Жаһандағы заманауи қазақстандық мәдениет жобасы. Және тағы басқалар. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударып, оқып шығыңыз. Біріншіден, ұлттық код, ұлттық мәдениет сақталмаса, ешқандай жаңғыру болмайды деген елбасы. Бұл мақала автор ұлттық бірегейлікті сақтау тарауында айтып отыр. Рухани жаңғыру ұлттық кодты сақтаумен бірге ұлттық бірегейлікті сақтауды да талап етеді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтқандай, ұлттық салт-дәстүріміз, тіліміз бен музыкамыз, әдебиетіміз, жалпы ұлттық рухымыз бойымызда мәңгі қалуы тиіс деген. Рухани жаңғыру бағдарламасы негізгі басылымдық, бәсекелеттік қабілет жана жоғарыда айтылған, прагматизм, ұлттық бірегейлікті сақтау, білінім салтанат құру, білінім салтанат құрылуын практикаға асыру деген. Тәрбие және білім. Базалық бағыттар көрсетілген. Болашақ бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы мақсаты мен міндеттерінде әр түрлі жобалар ұсынған. Осының бір жобасы Қазақстанның 100 жаңа есімдері атты жобасы. Еліміздің түкпір-түкпірінен әр түрлі жастағы және әр түрлі ұлттардың өкілдері арасынан жоғары жетістіктерге жетіп, отандастарына үлгі боларлық тұлғаларды дүйім жұртқа таныстырады. Осы жобаға енетін 100 жаңа есім қазіргі Қазақстанның бетке ұстар бейнесі ретінде айналады. Келесі жоба бұл деген туған жер деген. Қазақстанның киелі географиясы атты жоба еліміздің тарихи мәдени және символикалық киелі негіздеріне сүйенеді. Осы орайда аталған туған жер жобасы елдегі әлеуметтік маңызы зор мәселелерді шешуге, азаматты өздері тұратын елді мекендерді абаттандырып, өлкені жандандыруға, дамытуға, сүйтіп, жалпы қоршаған ортаны қорғауға, баулуға бағытталған. Келесі жоба Қазақ тілінде 100 жаңа оқулық жобасы жастарға дүние жүзіндегі таңдаулы үлгілердің негізінде білім алуға мүмкіндік беруге, білім сапасын арттыруға және ұлттың өзіндік сана-сезімі мен оның тілін дамытуға бағытталған. Бұл бағдарламаның нәтижесі 5-6 жылдан кейін кітаптар студенттердің қолына тигеннен кейін өз жемісін бере бастайды. Сол кезде отандық жоғары оқу орындарының түлектері халықаралық еңбек нарығында бәсекеге төтеп бере алатын болады деп күтілуде. Сонымен, рухани жаңғыру бағдарламасы заманауи тәуекелдік пен жаһандық талаптарға ескере отырып, ұлттың рухани құндылықтарын жаңғыртуға, сондай-ақ Қазақстанның заманауи әлемдегі бәсекелік қабілеттігін арттыруға, ұлттық сәйкестікті сақтауға, азаматтардың мәдени білімін және сана-сезімін жоғары екіндегін дәріптеуге бағытталған. Міне, осы сапаларын барлығы қазақстандықтар сүйенетін негізгі трекке айналу тиіс. Келесі жоба Қазақ тілін латын әліппесіне көшу. Қазақ тілін әліппесіне көшу біртіндеп кезең-кезеңмен көшуі туралы жобасы тіліміздің дамуына жаңа импульс беріп, оны әлемдік кеңістікке шығаруға, сөйтіп халықты тілімізді толық меңгеруге ынталандыруға арналған.
Жоғарда айтып кеткен таяу жылдардағы міндеттер. Бұл деген қазақ тілін біртіндеп латын әліппеге көшіру. Екіншісі, қоғамдық және гуманитарлық ғылымдар бойынша жаңа гуманитарлық білім, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы. Үшіншісі, мәдениет және салт дәстүрлерге айрықша іңкәрлікпен атсалысу. Шынайы патриотизм маңызды көріністерінің бірі туған жер бағдарламасы. Төртіншісі, Қазақстанның қасиетті рухани құндылықтары немесе Қазақстанның киелі жерлерінің географиясы жобасы. Бесіншісі, жаһандағы заманауи қазақстандық мәдениет жобасы. Алтыншысы, Қазақстандағы 100 жаңа есім жобасы арқылы бүгінгі замандастарымыздың жетістіктерін тарихына назар аудару. Таяу жылдағы міндеттер латын әліппеге көшу. Таяу жылдағы міндеттер қатарында қазақ тілін латын әліппеге көшіру жұмыстары жайындағы мәселенің көтерілуін маңызы зор. Латын әліппе жаһандастырудың әлемдік бәсекеге жеделдетін озық ақпараттын технологияның арқылы қосылу дін зор мүмкіндігі. Бағдарламалық мақалада 2025 жылдан бастап латын әліппеге көшу мәселесі және болашақта барлық саладағы іс қағаздар мен оқулықтар да осы әріппе жазылуы тиіс екені нақтылады. Есте болса, мемлекет басшысының 2012 жылғы 14 желтоқсанда Қазақстан 2050 стратегиясы қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағыты атты Қазақстан халқына жолдауында 2025 жылдан бастап әліппеміз латын қарпіне, латын әліппеге көшу қажеттілігін атап өткен болатын. Латын әліппе біздің қазақ тарихымызда болған екен. Латын әліппе көшу туралы ой-пікірлер 1926-29 жылдардан бастау алғаны баршамызға тайға тамба басқандай белгілі. Латын әліппен негізінде жасалған жазу үлгісі 1929 жылдан 1940 жылға дейін қолданылып, кейін кириллицаға ауыстырылды. Қазақ тілін латын әліппеге көшу бұл елдің рухани мәдени жетілуін тарихи кезеңі. Сонымен қатар болашақ ұрпақ үшін өте маңызды. 21 ғасырдағы ұлттық сананы жаңғырту мәселелері. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ғасырдағы ұлттық сананы кеңінен дамытудың, жаңғыртудың бірнеше бағытын ұсынды. Бірінші – бәсекелік қабілет. Екіншісі – прагматизм. Үшіншісі – ұлттық бірегейлікті сақтау. Төртіншісі – білімнің салтанат құру. Бесіншісі – Қазақстанның революциялық емес эволюциялық даму. Алтыншысы – сананың ашықтығы. Бұл арнайы бағыттар сананы жаңғыртудың негізі болмақ. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақалада елбасы Назарбаев бәсекелік қабілеттілік, прагматизм, ұлттық бірегейліктік сақтау, білімнің салтанат құру, Қазақстанның эволюциялық даму, сананың ашықтығы сияқты қағидаларды басшылыққа ала отырып, таяу жылдарда атқаратын нақты міндеттерді анықтап, ұлтымыздың даму бағытын айқындап берді. Бұл 21 ғасырдағы кемел болашаққа бастар жол. Осы жолда тек жаңа институттар ғана емес, құқықтар нормалар да құрылды. Қоғамға деген көзқарас, яғни сана жүйелі түрде жаңаруы керек. Бұл тарихымызда бұрын соңғы болмаған жалпыға бірдей мақсат. Және оған жету үшін әрбір адам, әр мемлекеттік мекеме қоғам болып жұдырықша жұмыла білуі қажет. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары. Мәңгілік ел ұлттық идеясының мәні неде? Мәңгілік елдің құндылықтары қандай? Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасының мақсаты қандай? Қазақ тілінде 100 жаңа оқулық жобасының мәні неде? Бесіншісі, латын әліппеге көшудің қажеттілігі қандай деген? Құрметті студенттер, ұсынатын әдебиет тізімі. Назар аударыңыз.
Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.